армысына суреттім. Таро раскладтарды көргенде болмаса сізге талшылар, психологтар, дәрігерлердің өзі де мысалы айтуы мүмкін, саған осылай осындай ішсең, осындай мүмкіндіктер келсе, соны пайдаланып қал. Болмаса қазір деп саудагерлер сауда мұраты ұту деп өліп жатыр ғой, 30-31-не алып қалдыңдар, 30-31-не алып қалдыңдар. Қай күндегі жазған постым күшті болды, бүкіл әлемде осындай уақытта скидка, распродажасы болып жатыр, біздің Қазақстанда қымбаттап жатыр дегенге Құдай естіді ма, періштенің құлағына шалынды ма, бәрі сұмдық. Акция деп өліп жатыр, ол дұрыс. Бірақ жеке өмірге келгенде акция деген, скидка деген, распродажа деген ондай болмайды. Жеке өміріңізде мейлі саудада да болсын, адам өзі шешеді. Сен сол адаммен тұрғың келе ма, сен сол жігітпен жүргің келе ма, сен сол қызбен ары қарай отбасын құрғың келе ма, сен сол затты сатып ал, саған ол зат келе ма, сия ма, сенің тұрмысыңа сәйкес келе ма, келмей ма, саған онымен жаңағыдай ыңғайлы ма, жағдайыңа келе ма, көрпеңе көсіле ма, бәрін сіз өзіңіз шешесіз. Оған міндетті түрде бір пайғамбарлардың, бір расулдардың, бір жазып кеткен бір сұмдық бір ғалым, ғұлама деп өздерін атап кеткен біреулердің олардың сөзі бұл жерде өтпейді. Бұл жерде сіз өзіңіз шешесіз. Кіммен жүрем, қайда барам, не сатып алам, не жейм, не ішем. Мысалға бір тамақты алатын болса да, ол бір адамға жағады, бір адамға жақпайды. Сусындар болса да, бір адамға ол келеді, бір адамға ол денсаулығына жақпайды мысалы. Сол сияқты өзіңіздің өміріңізде мүмкіндіктер келеді, пайдаланып қалыңдар дегенді саудагерлердің құлақтан тебетін әңгімесіне уланып, миларын ашып қалмасын жандарым. Сол әрдайым миларыңыз нон-стоп жұмыс істесін. Рахмет. Тағы айта кететінім, өзіңізді ана жылы күшті сол цитата болып еді маған. Таңдау келер. Мысалы таңдау келеді ғой, нені қайсын таңдаймын, не қандай болып қалғанда, ең бірінші өзіңізді таңдаңыз. Өзіңіз және өзіңіз. Ең бірінші өзіңіздің жағдайыңызды, өзіңіздің көңіл күйіңізді, өзіңіздің пікіріңізді, өзіңіздің жүрегіңізді, миыңызды қосыңыз, тыңдаңыз. Жұртты емес.